Үшінші, жобаның логикалық байланысы және іске асырылуы жоба іс-шараларының оның мақсаттарына, міндеттеріне және күтілетін нәтижелеріне сәйкестігі. Жобаның өзектілігі мен әлеуметтік маңыздылығы. Бірінші критерийін түсіндіру кезінде біз сүт без обырдың алдын алу жобасының проблемасының сипаттамасын, мақсаттары мен міндеттерін қарастырдық. Енді экранда сіз сүт без қатерлі ісігінің алдын алу жобасының күнтізбелік жоспарын көресіз. Күнтізбелік жоспар келесі бөлімдерден тұрады. Бірінші, шешілетін міндет. Екінші, іс-шара оның мазмұны өткізілетін орны. Үшінші, басталу күні. Төртінші, аяқталу күні. Бесінші, күтілетін нәтижелер. Өтінімнің барлық бөлімдері логикалық тұрғыдан өзара байланысты. Әр бөлімде жобаның мазмұнын толық түсіну үшін қажетті және жеткілікті ақпарат бар. Жобаның мақсаты проблемаларды шешуге бағытталған. Әр тапсырмаға логикалық дәйекті іс-шаралар жазылады. Бұл күнтізбелік жоспар жақсы құрылымдалған, егжей-тегжейлі нақты іс-шаралардың сипаттамасын қамтиды. Күнтізбелік жоспардағы барлық іс-шаралар конкурс шарттарына сәйкес келеді және қойылған міндеттердің шешілуін және жобаның күтілетін нәтижелеріне қол жеткізуді қамтамасыз етеді. Және ең бастысы, жобаның міндеттерін толық шешуге мүмкіндік беретін нақты және ақылға қонымды мерзімдер көрсетілген. Критерий бойынша жоғарыда айтылғандардың негізінде жобаның логикалық байланысы мен іске асырылуы жоба іс-шараларының оның мақсаттарына, міндеттеріне және ұйымның күтілетін нәтижелеріне сәйкестігі 9-10 ұпай беріледі. Экранда сіз күнтізбелік жоспардың басқа нұсқасын көресіз. Онда өтінімнің барлық бөлімдері логикалық тұрғыдан өзара байланысты, бірақ жобаның ішкі тұтастығын бұзатын маңызды емес семантикалық сәйкессіздіктер бар. Жоспарланған іс-шаралар конкурс шарттарына сәйкес келеді және қойылған міндеттердің шешілуін және бағдарламаның мақсаты мен күтілетін нәтижелеріне қол жеткізуді қамтамасыз етеді. Сонымен бірге, іс-шаралар құрамы толығымен оңтайлы болып табылмайды. Жобаның тұтастығына әсер ететін маңызды емес семантикалық сәйкестіктерді ескере отырып, ұйым 6-дан 8-ге дейін ұпай жинай алады. Экранда күнтізбелік жоспардың ұсынылған нұсқасы негізгі іс-шаралардың мазмұнын анықтауға мүмкіндік бермейтін қызметтің жалпы бағыттарын ғана көрсетеді. Жобаны іске асыру реттілігі ашылмайды. Міндеттер, іс-шаралар мен күтілетін нәтижелер арасында логикалық байланыстың бұзылуы бар. Ұсынылатын іс-шараларды іске асыру күтілетін нәтижелерге қол жеткізуді толық көлемде қамтамасыз етпейді. Жоғарыда аталған ұйымға сүйене отырып, осы критерий бойынша өтініш берушіні 3-тен 5 ұпайға дейін бағалауға болады. Ұйымдарға 0-ден 2 балға дейін беріледі, егер жобаның күнтізбелік жоспары ұқсас болса. Бұл жоспар мен деңгейде пысықталды. Жоба іс-шараларының оның мақсаттары мен міндеттеріне сәйкес келмеуі. Жоспарланған қызмет пен күтілетін нәтижелер арасындағы қайшылықтар бар. Мақсаттарды, міндеттерді қоюдағы, іс-шараларды сипаттаудағы, жоба нәтижелеріндегі елеулі қателер мұндай жобаны іске асыруды тиімсіз етеді. Іс-шараларды орындау мерзімдері дұрыс емес және жобаның мәлімделген мақсаттары мен міндеттеріне сәйкес келмейді. Ойланбағандықтан жобаны іске асыруда елеулі тәуекелдер туғызады.